Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, эфирде бірінші қарағанды телеарнасының ақпараттар қызметі, студияда Қайрат Айдашев. Бүгінгі жаңалықтардан көретіндеріңіз. Теміртау Нұра тас жолында жол апаты орын алды. Жолаушыларға лық толы автобус жүк көлігімен бетпе-бет соқтығысып, үш адам ауыр жарақаттар алса, біреуі жан тапсырды. Теміртау қаласында 27 жастағы келіншек өз баласын пышақтап тастады. Қаламызда шығыс Украинада ұсталған ресейлік ақпарат құралының журналисті Андрей Стениннің туысқандары табылды. Олар Украина билігінен тұтқынды босатуын талап етіп отыр. Теміртау Нұра тас жолында жол апаты орын алды. Жолаушыларға лық толы автобус жүк көлігімен бетпе-бет соқтығысып, үш адам ауыр жарақаттар алса, біреуі ауруханада тіл тартпай кеткен. Шаулин маркалы автобусты тізгіндеген 44 жастағы жүргізуші рөлге ие бола алмай жолдың қарсы бағытына шығып кеткен. Салдарынан жүк көлігімен бетпе-бет соқтығысып жол жиегіне аударылып түскен. Бейресми ақпараттар бойынша автобустағы 21 адам түрлі жарақаттар алған, 4 адам ауруханаға түссе, Ирина Герасимова есімді көпбалалы ана Теміртау ауруханасында көз жұмыпты. Қарағандыда жыл басынан бері 36 сауда орталығында өрт болған. Қызыл жалыннан келген жалпы шығын 1 миллион теңгеден асыпты. Апаттың барлығы да өрт қауіпсіздігін сақтамағаннан орын алған екен. Жарияланған мораторийге байланысты мекемелерді тексеруден қалған құзырлы орындар кәсіпкерлерден өрт қауіпсіздігін қатаң сақтауды сұрап отыр. Дөңгелек үстелге қатысқандар жыл басынан бері кәсіпкерлік нысандарда болған өрт апаттарына шолу жасады. Соның ішінде өткен айда жалынға оранған Строймарт сауда үйінде тілге тиек етті. Еске сала салса, қызыл жалын сол кезде 1700 шаршы метр жерді күлге айналдырған еді. Көбіне сауда орталықтарындағы болатын өрт электротехникалық себептерге байланысты болады. Аталмаған орындарда өрттен қорғану жүйесі дұрыс қамтамасыз етілмегендігінен де болады. Облысымызда өрттің алдын алу жөніндегі жұмыстардың жеткіліксіз екендігін мамандар жасырмайды. Сондықтан апаттың алдын алу және оларды болдырмау мақсатында кәсіпкерлермен түрлі жұмыстар атқарылады. Кіші және орта бизнес субъектілерін өрт қауіпсіздігін қамтамасыз ету бойынша дөңгелек столдар өткіземіз. Оларға жаңағы қажетті жаңағы өрт қауіпсіздігін қамтамасыз ету бойынша қажетті сұрақтарына жауап береміз. Отырыс қорытындысында кәсіпкерлерге мораторий кезінде мемлекеттік органдар мен жеке кәсіпкерлік субъектілерін тексеру тәртібі жеткізілді. Сондай-ақ төтенше жағдайлар жөніндегі департаментінің мамандары облысымызда өрт қауіпсіздігінің тиімді жүйесін құруға байланысты бірқатар ұсыныстар айтты. Мейрамгүл Салқынбаева, Айдын Жақан, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қаламызда жамбас буындарын ауыстыру отасы жасала бастады. Осыған байланысты Қарағандыға арнайы келген ресейлік травматолог-ортопед Андрей Казанцев Мақажанов атындағы облыстық клиника мамандарымен тәжірибе алмасуда. Шеберлік класс көрсеткен профессор бүгін үшінші отаға қатысты. Бұрындары дәл осылай ота жасатқандар 1-2 ай дегенде әрең оңалады екен. Қазір ауруханаға алынған заманауи техникамен іске асатын жаңа әдіс науқасты 3 күнде аяғынан тұрғызады дейді отандық дәрігерлер. Мұна денесіне пышақ деген 50 жастағы азамат осыдан 2 апта бұрын апатқа ұшыраған көрінеді. Ішкі құрылысына зақым келіп, жамбасы сынған. Бұл медицина тілінде ең ауыр жарақат болып саналады. Өйткені ортан және тоқпақ жіліктеріне ота жасалынады. Дәрігерлердің де үміті зор. Қиын осындай науқастарды операция болды. Доступтары бар, синтездары бар, қандай инструментарий бәрін, қандай жасау керек, қандай неде, қандай доступ. Қашан тұрғызып, қашан жүргізіп, соның бәр өте көп өзінің нюанстар дейді ғой. Сол өте көп нелер. Солардың бәрін біз үйреніп отырмыз. 28 жылдық еңбек тәжірибесі бар Ресейдің травматология және ортопедия бағытындағы белді маманы қаламызда осымен үшінші рет ота жасап отыр. Травматолог мамандардың бұл күнгі алғашқы отасы 9 сағатқа созылып, сәтті өткенін айтады. Жергілікті дәрігерлер күні бүгінге дейін күрделі оталарды сәтті жасауды. Ал дәл осында шеберлік класы травматологиялардың іс тәжірибесін жетілдіріп, кәсіби шеберлігін арттырады. Жасалып жатқан операциялар қатары ең ауыр жарақат алған науқастарға арналған. Қазақстандық әріптестеріміз аз уақыт ішінде сүйек бұлшық ет ауруларына жасалынатын оталарды өздері қолға алады. Бұл өте қажет. Облысымызда жамбасқа сапалы әрі дұрыс ота жасалынатын болса, болашақта әр науқас квотаға жүгіріп шетел аспай, керегін осы жерден ағалатын болады дейді мамандар. Гүлназия Мирханқызы, Нұрсұлтан Исаев, Асылхан Амантаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Құрметті көрермендер, алда шағын жарнамалық үзіліс, біздің арнамен бірге болыңыздар.
Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Херкюл, сауда белгілермен. Торговая марка Галвин представляет эконом-серия профиль Галтек 53 серии. Эконом-система трехкамерных профилей монтажной шириной 53 мм представляет собой качественное и экономичное решение. Если вам нужны внутренние перегородки в магазин, офис, балкон или лоджию, это ваш профиль. Стандартная система профиль Галвин. Профиль Галвин 60 серии. Это система четырехкамерных профилей с монтажной шириной 60 мм. Идеально подходит для любого климата и региона. Система «Стандарт» относится к классу А, а значит полностью соответствует современным требованиям к качеству оконных и дверных профилей. А теперь новинка. Серия «Эксклюзив». Пятикамерный профиль Галвин 70-й серии. Монтажная ширина 70 мм. 5 камер и наличие дополнительного паза для резинового уплотнителя значительно повышают тепло- и звукоизоляцию. Толщина лицевых стенок 3 мм. Помимо белого цвета, профиль Галвин выпускается в 6 цветах. Золотой дуб, махагон, мореный дуб, темно-коричневый, орех и серый. Но и это еще не все. Имеются профили односторонние, внутренние и наружные ламинации всей цветовой линейки. Все профили торговой марки Galvin и Galtek не содержат свинца и на 100% соответствуют санитарно-эпидемическим нормам. Профиль Galvin. Морозостойкий, надежный, прочный. Теміртау қаласында 27 жастағы келіншек өз баласын пышақтап тастады. 4 жасар нәрестенің кеудесіне 2 рет пышақ ұрған ол, осылайша кеуінен өш алмақ болған. Оқиға мамырдың 28 күні болған, кеуімен жанжалдасқан әйел өшін өз баласынан алыпты. Теміртау қаласының тұрғыны ашу үстінде 4 жасар ұлының иығымен кеудесіне пышақ салған. Абырой болғанда бала аман. Қазіргі кезде кәмелет жасқа толмаған баласын жаралаған әйелге қатысты Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 137-ші бабы бойынша іс қозғалды. Прокуратура город Теміртау. Аталған факт бойынша хабарлама 28 мамыр күні сағат түскі 1-дің шамасында келіп түсті. Өз ұлына пышақ салған әйелге қатысты сараптама тағайындалды. Жыл басынан бері Теміртауда ересектердің қылмыстық әрекетінен 80 бала мен жасөспірім зардап шеккен. Аймақтан жиналған шағын кәсіпкерлер ауыл шаруашылық өнімдерін өндіретін ірі фабрикалардың тәжірибесімен құрал жабдықтарының қыр-сырымен танысты. Жылдар бойы халықтың азығын саудаға арқау етіп келе жатқан кәсіп басшылары осы күнге дейін қиыншылықпен күресіп келгендерін де жасырмады. Шараны ұйымдастырушылар бұл кездесулер өңіріміздегі сауда нарығын арттырып, экономикамызды нығайтуға зор үлесін қосады деген ойда. Облысымыздың жан жағынан келген кәсіпкерлер алғашқы саяхатын Возрождение жауапкершілігі шектеулі серіктестігінен бастады. Бұл құс фабрикасы қар және ирек өсіруді мықтап жолға қойыпты. 20 жұмыс орнына ие кәсіп орын бүгінгі таңда Италия, Неміс және Ресей технологияларын қолдана отырып құс еті мен ұлпасын сауда көзіне айналдырған. Фабрика жетекшісінің айтуынша ірі бизнесте де кедергілер шаш етектен. Оның бірі құс ұлпасын тазартып өңдейтін техниканың тапшылығы. Бұл өнімді отандық кәсіпкерлер алмайтын көрінеді. Сондықтан елімізден шыққан шикізат өзге елдің өндірісіне жөнеліп жатыр. Біздегі қаз үйректердің еті жергілікті ірі сауда үйлерінен артылмайды. Қазіргі таңда мында 800 қаз 18 мың үйрек асырап отырмыз. Ал екінші өніміз құстың қауырсына Ресей, Франция елдеріне кетіп жатыр. Өкініштісі осы. Бізге келіп кетіп жатқан ештеңесі жоқ. Әйтеуір далада қалмайды ғой, бірақ оны жуып тазалайтын құрал болса, мамықтан жасалған төсек жабдықтарын осында шығарар едік. Ауыл шаруашылығы өнімдерін шығаратын кәсіпорындарға жасалған саяхаттың мақсаты осы салаға ден қойған кәсіпкерлерді істің егжей-тегжейімен таныстыру, бағыт-бағдар беріп болып табылады екен. Бүгінгі шара ең бірінші облыс бойынша Бұқар ауданының кәсіпкер даму қандай шағын бизнес бар деп басқа аудан қаланың аудан нелерін кәсіпкерлерге көрсету. Сонымен қатар келген қонақтар Қалиев жеке кәсіпкерліктің шығарған ұлттық өнімдерімен танысты. Аталмыш кәсіпорын халал тағамдарын жасаумен айналысады екен. Биылдан бастап сүт өнімдерінен құрт, сары май, қоспа, жент, ірімшік шығаруда қолға алғаны көрінеді. Және жасалу әдістерінің өзі де ерекше болып шықты. Кәсіпорын жетекшісінің айтуына қарағанда, сүт тағамдарының өндірісінде көнеден келе жатқан әдістер қолданылады. Дәл осы жоба мемлекеттен 3 миллион теңге көлеміндегі грант жеңіп алған көрінеді. Аймас Ағатай, Олжас Ғаббас, Бақтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы.
Қаламызда шығыс Украинада жоғалып кеткен ресейлік фотожурналисті Андрей Стениннің туысқандары табылды. Шахтерск қаласында адамдарды азаптаумен өлтіру кезінде фотоға түсірген үшін ұсталған азаматтың жақындары Андрейді босатуды талап етіп отыр. Ресейлік тілші Андрей Стениннің жоғалып кеткенін жақындары тамыздың 5-ші күні теледидар арқылы білген. Бұқаралық ақпарат құралдарының өкілі бұған дейін Украинаның Донецк, Славянск қалаларында жұмыс істеп келген. Ресейдің ақпараттық агенттіктерінің мәлімдеуінше Андрей соңғы рет Снежный елді мекеніне репортаж жасауға барған кезде байланысқа шыққан. Ал жақындары Андрейді құтқарып алу үшін қолымыздан келгенін жасаймыз деп отыр. Украинаға да баруға дайын. Тіпті қазір шетелге шығу үшін бар құжаттарында жинап жатқан көрінеді. Егер Андреймен бір нәрсе болып қалса, біз өзімізді ешқашан кешірмейміз. Сондықтан елбасыдан жақынымыздың босатылуына үлес қосуын сұраймыз. Жаңалықтарымыз жалғастырамыз. Бүгінгі уақытта денсаулықты күтуге де, емделуге де мүмкіндік көп. Жыл сайын қатар көбейген емдеу сауықтыру орталықтары, шипажайлар көпшілікке таңдау мүмкіндігін туғызды. Әрине, таңдауға келгенде баламасы жоқ шипажайлардың шоқтығы биік тұратыны белгілі. Бұл орайда барша жұртқа мәлім болған Березники шипажайына тіпті алыстан іздеп келіп, ем алатындар қатары көбейген. Қаламыздан 50 шақырым жерде орналасқан Березняки шипажайы бүгінде жанына дауаз дегендердің сүйікті мекеніне айналған. Аумағы 11 гектарды қамтитын емалу орталығы, асхана спорт кешені мен заманауи медициналық орталығы озық құралдармен жабдықталған. Әрине тылсым табиғатының сұлулығында тілге тиек етпеске болмас. Біздің бөлім жүрек ақауы, жүйке жүйесі мен тыныс алу сырқаттарын емдейді. Барлық нервоз ауруына орталықта бірнеше ем-дом түрлері қолданылады. Атап айтсақ, хауз, емдік ванналар, су ішінде уқалау, жылумен емдеу түрлері бар. Демалыс залы мен асхана емдеушілерге мүлтіксіз қызмет етеді. Табиғаты әсем, таза ауада орналасқандығы келушілерді қызықтырады. Сауықтыру орталығы аяқ буын ауруларын емдеуді арнайы вибро-аппараттармен жүргізуде. Шипажайға емделгендердің басым бөлігі медбикелердің қызметіндегі ерекшелікті аңғартса керек. Ем алуға келгендердің алғыстан өзге айтары жоқ. Сонда ертегі кісілердің бәріне де сондай алғысымыз көп. Мінекей сондай салмақта келіп едім, осыншама лечениеден өзімді сондай жақсы сезініп жатырмын. Жақсы, алғысым көп. Санаторияға айтар едім. Денсаулықтың қадырын білгендердің қалтасына қарай көсіліп, қарасып ем алуға кетіп жататыны бар. Бірақ ем алушылардың бірі шипажай іздеуде шетел аса сандалып жүретін жерлестерімізді осында шақырар едім дегенді алға тартты. Маған қатты ұнады. Мұндағы ем маған жақсы әсер етіп жатыр. Байқап отырсам, мұнда жан жақтан келіп емделушілер көп екен. Тіпті жыл сайын келетіндер де бар. Шипажай іздеп таңдауда басы қатқандар болса, бір ауыздан осы Березникиге келуге кеңес берер едім. Жыл бойы халыққа үздіксіз қызмет көрсетіп келе жатқан Березняки шипажайы сырқат жандардың денсаулығын нығайтуға қосып отырған үлестері зор. Ауырып емдесең Березнякиге кел дейді бір ауыздан шипажай ақ халаттылары. Мақсат Бесенаев, Айдын Жақан, Марат Күртенов, бірінші қараған телеарнасы. Березка лагері биылғы жылы 7-ші маусымдық жұмысын аяқтады. Көңілді кештермен жаңа достар табуға жол ашатын 10 күндік саяхатқа жол ашып отырған демалыс орны сенің қолыңнан бәрі келеді атты бағдарлама бойынша жұмыс жасап келе жатқан болатын. Балалық шақтың балдәуренін өткізіп жүрген бүлдіршіндер лагерлермен қимастықпен қоштасты. Березники лагерінің оқушылары 4 мезгіл тамақпен қамтылып күндіз тынығады. Күніне оқушының қалауы бойынша қосымша сабақта жүргізіледі. Оқушылар лагерде өздеріне жаңа достар тауып, табиғатты тамашалаумен қатар сайранды күндерін өткізген болатын. Березка лагері өте жақсы, балаларға ұнайды көбісіне. Тамақтары да, денсаулыққа емдері де жақсы, бассейнге барамыз, кино көреміз, дискотекаларға барамыз. Осылардың арқасы, осы көп деген жақсы шаруалардың арқасында балалар ем алады, дем алады, өте өздерін сергек болып жақсы сезінеді. Балалар демалысының жақсы өтуі салауатты өмір салтын қалыптастыруына септігін тигізеді дейді ұйымдастырушылар. Олардың пікірінше демалысқа келгендер қабілеттерін шыңдап, өнерлерін дамытып қайтады. Тіпті спорт кешенінде жарыс өткізіп тұру дәстүрге айналған. Мысалы, осында балалар неше түрлі істермен айналысады. Күнделікті оларда өздеріне жеке мінездерін ашу үшін академиялар өтеді. Соның ішінде музыка, би билеу, психология да бар, тілдерді үйренеді. Осы мысалы, балалар өздерін дамыту үшін осылай суретте салады. Оқушылар үшін лагерь күндерінен артық ештеме жоқ. Себебі жаңа достар тауып, бассейнде жүзіп, жарыстар өткізу олар үшін үйренішті жағдай. Лагердің негізгі мақсаты көп балалы жағдай аз қамтылған балалардың жазғы демалысын қызықтып пайдалы өткізу.
Біз балаларды осы кезеңде қабілеттілігіне қарай әр топтармен қабылдаймыз. Осы жерде көп бүлдіршіндер жыл сайын келіп тұратын балалар. Әрине, бізде спортпен шұғылданып біліктілерін арттыруға мүмкіндік бар. Мен үшін лагердің дұрыс бағытта жұмыс жасап жатуы деп білемін. Березники лагері биылғы жылғы жұмысын аяқтап отыр. Алайда келесі маусым жасшыға есіктерін айқара ашып, жас жеткіншектерді қарсы алып тынығып қайтуларына жағдай жасамақ. Мақсат Бисенаев, Олжас Кабасов, Асылхан Амантаев, бірінші қараған телеарнасы. Бірінші қарағанда телеарнасының тілшілері дайындаған жаңалықтардың реті осындай болды. Егер де қандай да бір қызықты ақпараттарыңыз болатын болса, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуды ұмытпаңыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын, амандықта жүздескенше ағайын.